Қарағандыдағы Қоңырат мыс кен орнының ашылғанына биыл 90 жыл. Осыған орай шахтерлар күні қарсаңында өндіріс ошағында ерен еңбек етіп жүрген кеншілер үшін бірқатар мерекелік шаралар ұйымдастырылды. Қазақ мыс корпорациясы үздік қызметкерлерге құрмет грамотасын табыс етіп ақшалай сыйақыларды үлестірді. Шахтерлер арасында құрмет грамотасы, ерен еңбегі үшін медалі, әрі ақшалай сыйақы табыс етілген күн болды. Нақтыласақ, биыл Қарағанды облысындағы Қоңырат кен орнының ашылғанына 90 жыл толып отыр. Осыған орай Қазақ мыс корпорациясы аймақта мерекелік шара ұйымдастырып, айтулы күнді кеңінен атап өтті. На сегодняшний день Қазақ мыс корпорациясы бүгінде үлкен өзгерісті бастан кешіруде, яғни трансформацияланып жатыр. Техникаларын жаңартып, еңбеккерлер штатын көбейтуде. Мұнда Қоңырат кен орнының үлесі зор. Себебі негізгі өндіріс ошағы осында орналасқан. Мыс қоры өте көп. Ел әулетін жақсартуға да ықпалы тиіп жатыр. Қоңырат мыс кен орны 1927 жылы табылса, 28 жылдан бастап өндіріске қосылған. Мұнда айна орта есеппен 130 мың тонна шикізат шығарылады. Оның 40%-ын Балқаштағы мыс балқыту фабрикасы өңдейді. Главное достижение это люди. Ең басты жетістік қызметкерлердің терімен келеді. Еңбек өнімділігі де соған байланысты. Мұнда тіпті шахтерлер әуелетті жұмыс істейді. Мәселен, қазір үшінші ұрпақтар жүр. Атасының жолын немересі қуып, кенші болып жатқан. Қазір кен орынның 90 жылдығына орай Қоңырат елді мекенде Қазақ мыстың қолдауымен жолдар жөнделіп, саябақпен ауызсу құбырлары жүргізіліп, баспана салусында әлеуметтік жұмыстар басталып кеткен. Бұл мақсатты орындауға Қарағанды облысы әкімдігіне 1 миллиард теңгеге жуық қаржы берілген. Ал өндіріс ошағында техникалық жарақтандыру қызметтері жүріп жатыр. Құралай пионер, Жалғас Азғанбаев, Марат Бейісов, Атамекен бизнес арнасы, Қарағанды облысынан.